Армағайын ұлттық арнада ақпарат, студияда Армангүл Тоқтамұрат, алдымен Әлқисса. Жансақтаудан шықпат, Елордадағы дәмханада болған жарылыстан тағы бір адам көз жұмды. Екі адам әлі өмір мен өлім ортасында жатыр. Дерт-дендет, солтүстік Қазақстан облысында 24 мұғалім коронавирус жұқтырып, 4 мектеп қашықтан оқуға көшті. Балалар аурудан аман ба? Борышқа 5-еден батқан Атырау тұрғыны жалған нөмірмен 104 мәрте ереже бұзып, 2 миллион теңгеден артық айыппұлды төлемеген. Ендігі жаза қандай? Бүгін елбасы Нұр Отан партиясының төрағасы Нұрсұлтан Назарбаевтың басшылығымен партияның саяси кеңесі бюросының отырысы өтті. Соңғы 5 жылда саяси ұйым өзінің сайлауалды бағдарламасындағы уәделерінің басым бөлігін орындады. Бір жыл ішінде партия жұмысын қайта жандандыру бағытында ауқымды жұмыс атқарылды. Атап айтқанда алғаш рет праймериз өтті. Оған қатысушылардың 3-тен 1 бөлігі және тізімге енген әрбір 5-ші адам жастар. Кандидаттардың 30% әйелдер. Сонымен қатар көпбалалы аналар, мүмкіндігі шектеулі жандар, бизнес өкілдері мен жұмысшыларда қатысуға мүмкіндік алды. Партияның әрбір 3-ші мүшесі жеңімпаз атанды. Осылайша Нұр Отан партиясы жұмысын қайта жандандыру аяқталды, деді тұңғыш президент. Бюро мен саяси кеңес отырыстарының нәтижесінде 126 кандидаттың тізімі Нұр Отан партиясының 20-ші съезіне ұсынылады. Сол праймериздің нәтижесінде аудан, қала және облыс деңгейінде іріктеудің арқасында 77 кандидат саяси кеңестің шешімімен болашақ съезге ұсынылып отыр. Ал бүгін праймериз тәртібіне сәйкес қалған 49 кандидатты орталық квота бойынша партиялық тізімге қосу жөнінде біз осы отырыста шешім қабылдауымыз қажет. Сондай-ақ Назарбаев университеті дербес білім беру ұйымы жоғары қамқоршылар кеңесінің төрағасы Нұрсұлтан Назарбаев университет медикал центр корпоративті қорының басқарма төрағасы Юрий Пиана қабылдады. Қазіргі жағдайда медицина қызметкерлеріне зор жауапкершілік артылып отыр. Қордың басқарма төрағасы қызметіне кірістіңіз, еліміздің жарқын болашағы жолында қызмет атқаратыныңызға сенімдімін. Біз сізге қолдау көрсетеміз, деді елбасы. Алдағы жылдары елдің шығыс аймағына көгілдір отын жеткізіледі. Облысты газдандыру тұжырымдамасы сәуірге дейін әзірленуі тиіс. Бүгін елді мекендерді газдандыру мәселелері қаралған үкімет отырысында премьер-министр жауаптыларға осындай тапсырма берді. Елордалықтар көмірдің орнына көгілдір отын тұтына бастады. Әлеуметтік нысандардан бөлек 5000-дай жер үй газға қосылды. Жыл соңына дейін тағы 1000 отбасы игілікке қол жеткізеді. Бірақ шығыс өңірінің аспанын көк түтін қыста торлап алады. Тұрғындар әлі күнге қатты отын тұтынуға мәжбүр. Мұндай машақаттан жұрт таяу жылдары арылады деген жоспар бар. Үкімет басшысы Асқар Мамин облысты газдандыру тұжырымдамасын тез арада дайындауды тапсырды. Газ құбырын салу осы өңірлердегі 2 миллион 100 мың адамға көгілдір отын жеткізуге мүмкіндік береді. Тұтыну көлемі жылына 2,3 миллиард текше метр деңгейінде болжануда. Қазіргі таңда бұл жобаны жүзеге асыру мүмкіндігін анықтау үшін Қазтрансгаз акционерлік қоғамы мен Газпром арасында жұмыс тобы құрылып, бұл мәселе Ресей тарапымен пысықталуда. Сарыарқа газ құбыры жобасының 2-ші және 3-ші кезеңдерінде солтүстік аймақ қамтылады. Жалпы биыл 10 миллионға жуық адам көгілдір отын тұтынып отыр. Яғни қазіргі меже 53%. 2025 жылы газдандыру деңгейі 60%-ға жетіп, 2120 елді мекен немесе 11,7 миллион тұрғын қосылады. Сондықтан елді мекендерді газдандыруды белсенді түрде жалғастыру керек. Ал газбен қамтылған өңірлер қауіпсіздікке баса мән беруі тиіс, өйткені бірқатар облыста жабдықтау нысандарында ақау бар. Үкімет басшысы осы мәселелерге қатысты әкімдіктерге мұқият болуды тапсырды. Асима Нұрбайқызы, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Қауіпсіздік бірінші орында болуы тиіс. Ережені елемеудің соңы күні кеше елордада болған қайғылы оқиғаға соқтырды. Дәмханада болған жарылыстан бүгін тағы бір адам көз жұмды. Ол ауруханаға өте ауыр халде түскен еді. Ақыры жансақтау бөлімінде қайтыс болды. Қазір дәрігерлер тағы 2 адамның өмірі үшін күресіп жатыр. Еске салайық, демалыс күндері тамақтану орнында газ баллондары жарылып, салдарынан бір адам қаза тапқан еді. Тағы бірнеше адам түрлі жарақатпен ауруханаға түсті. Ал Таразда жеке тұрғын үйде жарылыс болып, 11 жастағы бала зардап шекті. Денесінің 15%-ын күйік шалған жасөспірім қазір ауруханада жатыр. Оқыс оқиға кезінде баланың қасында болған анасы Дін Аман тұрғын үй кеше кешкісін ғана газ құбырына қосылған. Жарықты жаққан бойда жарылыс болып, үйдің төбесі опырылып түскен. Тексеру басталды, шығын көлемі есептеліп жатыр. Құбыр жүргізген мердігер қыста далада қалған отбасына баспана тауып бермек.
Өзгеде ақпараттар, солтүстік Қазақстан облысында оқу жылы басталғалы 24 мұғалімен 108 оқушы коронавирус жұқтырды. Олардың барлығы қазір оқшауланып ем қабылдауда. 68 бала аталған індетпен осы қараша айында тіркелген. Уәлиханов ауданында 4 мектеп қашықтан оқуға көшті. Соңғы дерек тіркелген Ақбұлақ ауылындағы орта мектепте 7 оқушы мен шағын орталықтың бір тәрбиеленушісінен қауіпті кесел анықталды. Жағдай қазір мамандардың бақылауында. Егер ауру жұқтырғандардың қатары көбейсе, мектеп карантинге жабылады. Продолжают болеть 19 учащихся на сегодняшний день. Қазіргі күні 19 бала коронавируспен ауырып жатыр. Оның 14-ті Уәлиханов ауданындағы оқушылар, 7-і Ақбұлақ ауылындағы Чехов орта мектебінен, қалғандары Кішкенегөл ауылындағы 1-ші және 2-ші орта мектептен. Балалар каникул кезінде жұқтырған, сондықтан басқа оқушылар арасында анықталған жоқ. Ауырған балалардың барлығы карантинде. Ақтөбеде 9 жасар бала ауруханада көз жұмды. Алдын ала мәліметтер бойынша ол пневмониямен ауырған. Баланың іші ауырып құсқан, сондықтан бастапқыда ішек инфекциясы диагнозы қойылған. Алдымен Хромтау аудандық ауруханасында ем алып, кейін облыстық ауруханаға жеткізілді. Дәрігерлер тексеру қорытындысынан кейін нақты диагнозы белгілі болды, дейді. Комиссия тексеруді бастады. Инфекциялық стационарда бұнда қосымша тағы да зерттеу жүргізіліп, пневмония бар екен анықталған болатын. Бірақ ПЦР сынамасы терісмен несін көрсеткен қорытындысын. Енді елдегі жалпы эпидахуалға тоқталса, кеше еліміз бойынша 678 адамнан вирус анықталды. Оның 154-ті шығыс өлкеде тіркелді. Павлодар мен солтүстік Қазақстан облысында да ауру бәсеңдемей тұр. Ал вирусты пневмониямен науқастану дерегі соңғы 2 күнде азайып келеді. Кеше ел бойынша 20 адамның өкпесі қабынып, 1 адам қайтыс болды. Эпиджағдайы тұрақталғанша қол беріп амандасудан аулақ болған жөн, суықтап қалудан да сақтанып жүрген абзал. Себебі қауіпті вирусқа тұмау мен жедел респираторлы инфекция қосылып, ахуал күн сайын өршіп барады. Осылай деген дәрігерлер арқаны кеңге салуға әлі ерте екенін айтып, көпшілікті босаңсымауға шақырды. Егде жастағы кісілер, 60-тан асқан кісілер өздерін бір жақсы қорғап жүрсе, көпшілік жерлерге бармай, қажет жағдай болмаса, үйден шықпауға тырысу керек, қолды залалсыздандыру қажет. Ол вирус қазір әлі жоғалған жоқ, керісінше өршіп жатыр. Сондықтан барлық халықты санитарлық эпидемиологиялық режим сақтауға шақырамыз. Вирус адамның иммунитетін әлсіретеді. Соның салдарынан ағзаға кез келген бактерия вирусқа төтеп беру қабілеті әлсірейді. Сондықтан айығып шыққанын өзінде бұл науқастар басқа ауруларға шалдығу қаупі жоғары. Ең алдымен иммунитетті қалпына келтіру қажет. Профилактикалық массаж, шынықтыру, су процедурадарын қабылдауға болады. Ауырып еміз дегенше ауырмайтын жол іздейік. Күн санап, індеттің ілмегіне іліккендер көбейіп келеді. Оған бірден бір себеп санитарлық талаптардың сақталмауы, дейді мамандар. Мәселен, Шымкент қаласында мобильді топтар карантин басталғалы ережені елемеудің 910 дерегін анықтаған. Бетпердесі жүрген үшін 213 азаматқа айыппұл салынды. Талапты ескермеген сауда үйлер мен базарларға қатысты 260 хаттама толтырылып, құзырлы органдарға жолданды. Ал қатаң тыйым салынғанына қарамастан той думан өткізген 125 азамат айыппұл төледі. Кей кәсіпкерлік нысандар тәртіпті бірнеше рет бұзған. Атап айтқанда мынау шафран мейрамханасы екі рет, донер орталығы, жұлдыз мейрамханасы үш рет, Роял Ройс мейрамханасы үш рет осында карантин режимін бұзған үшін 400 баппен хаттама толтырылды. Қарағанды облысында жансақтау бөлімінің дәрігерлері үшін біреуі 68 мың теңге тұратын 200 маска сатып алынды. Оларды мемлекеттік сатып алу бойынша өңірлік денсаулық сақтау басқармасы жанындағы арнайы медициналық жабдықтаумен айналысатын компания жеткізген. Тауардың жалпы құны 13 миллион теңгеден асады. Мұндай қорғаныш бетперделері Польшада шығарылады. Адамның бетін толығымен тұмшалайтын резинке маскалар індеттің алғашқы толқыны басталмай жатып алынған. Барлығы да бір тауар жеткізушіден. Ерекше бетперделердің техникалық сипаттамасында зиянды бактерия мен инфекциядан жақсы қорғайды делінген. Біздің жансақтау бөліміндегі дәрігерлер инфекциялық аурухананың қауіпті аумағында жұмыс істейді. Олардың денсаулығы мен өмірінің қауіпсіздігі үшін осында ерекше маскаларды пайдалануды жөн көрдік. Ол ведомствоаралық комиссияның мақұлдауымен коронавирусқа қарсы пайдаланылатын қажетті медициналық заттар тізіміне енген. Індеттің алғашқы толқыны кезінде мемлекеттік сатып алу бойынша осы баға алынды.
Жамбыл облысында коронавирусқа қарсы вакцина шығаратын зауыт келер жылы іске қосылады. Мұнда 60 миллион дозаға дейін биопрепарат өндіру жоспарланған. Мемлекет басшысының тапсырмасымен салынып жатқан Бригинцаның құрылысы қазір қарқынды жүріп жатыр. Мұнда әлемдік стандарттарға сай түрлі инфекцияға қарсы вакциналар өндіріледі. Зауыттарды көрген премьер-министрдің орынбасары Ералы Тоғжанов құрылыс сапасына баса мән беруді тапсырды. Сондай-ақ вице-премьер Қордай ауданында болып, жергілікті тұрғындармен де кездесті. Интернет, ауызсу, газ сияқты маңызды мәселелер шешілген елді мекендер де болып, бірқатар әлеуметтік нысандарды көріп шықты. Ералы Тоғжанов індетті асқындырмау үшін халықты дәрі-дәрмекпен қамтамасыз етіп, сапалы медициналық қызмет көрсетуді тапсырды. Дәрі-дәрмекпен қамтамасыз ету бірнеше бағытта, оның ішінде мына стационарда арнайы қамтамасыз етуге байланысты 2 айлық бүгінде запас толықта қамтамасыз етілген. Сонымен қатар мына 5 дәрінің түрі мен әрбір үйге керек жағдайда арнайы мобильді топтар арқылы азаматтарымыз аптекаларды аралап жүрмес үшін сондай мүмкіндікті ол жағдан да жасап отырмыз. Сондай-ақ Ералы Тоғжанов жұқпалы аурулар ауруханасы ретінде қайта жасақталған жаңа нысанды аралап көрді. 3 блоктан тұратын аурухана 200 төсек орынға шақталған. Тамыз айының басында басталған жабдықтау жұмыстары қазір толық аяқталды. Бұдан өзге вице-премьер медмекемелерге жедел жәрдем көліктерінің кілтін табыс етті. Қазақстан сырттан 1,5 миллиард евро қарыз алады. Оның 908 миллионнан астамы Азия Даму банкінің қаржысы. Бұл ақша COVID-19-ға қарсы күрес және экономиканы қалыпқа келтіру үшін жұмсалмақ. Қарыздың 50% 3 жылдық жеңілдік кезеңін қоса алғанда 10 жылда өтелу керек. Ал қалған жартысы 3 жылдық жеңілдікпен 5 жылға беріледі. Сондай-ақ Қазақстан Азия инфрақұрылымдық инвестициялар банкінен де 661 миллион евро қарыз алмақ. Ол 10 жылда қайтарылу керек. Қарызды өтеу республикалық бюджет есебінен жүзеге асады. Деді қаржы министрі Ерлан Жаумабаев. Түркістан облысы жасыл аймақта болғанына қарамастан екінші толқынға дайындық шараларын күшейтті. Өңірдегі эпидемиологтар мен инфекционист дәрігерлер Zoom арқылы тәжірибе алмасып, медбикелер арнайы оқу сабақтарынан өтіп жатыр. Сарағаш аудандық ауруханасында тыныс алу аппараттары көбейтіліп, инфекциялық бөлімшеде 30 төсек орын дайындалған. Қазір мұнда күнделікті Қазақстан мен Өзбекстан шекарасынан өткен жолаушылар жеткізіліп, тәулігіне 40-қа жуық адамнан сынама алынуда. Өзім сол ауырып, бір айдан астам лечение алғанмын. Халықта дизентерия болғаны рас қой. Өзімізді көрдік. Жолдастарымыздан қанша айырылдық, аппараттың қанша жетіспеушілігі болды. Ол ұрайдың бәрі ұрайды сейілген секілді. Пандемия кезінде тәулігіне 250-дей оттек балонын Шымкенттен тасымалдаған мамандар енді ол қиындықтар артта қалғанын айтады. Ауруханаға орнатылған оттегі станциясы қазір бір емес, 3 ауданның ауруханасын қажетті көлемде оттегімен қамтамасыз етіп отыр. Сағатына 50 кубтық және 120 тошкаға жаңағыдай оттегі жеткізеді дер кезінде. Қосымша сағатына 5 баллон шығарады. Бұл бізге қарасты жақын орналасқан Келес ауданы мен Қазығұрт ауданы бізден тегін тасымалдайды. Шалғайдағы Шардара ауданында да ауылдық емханалар қажетті құрал жабдықтармен және дәрі-дәрмектермен қамтылған. Ал орталық ауруханада оттегі концентраторлары жаңартылып, тыныс алу аппараттарының саны көбейген. Алғашқы толқында науқастарды енді бірінші тәжірибе жеткен соң, бірінші тәжірибем сұлып тұр, дайындығым сұлып тұр. Екінші дүниежүзілік, сосын өзіміздің денсаулық министрлік тарапынан берілген түрлі нұсқаулықтар, әдебиеттерді пайдаланып, қазіргі кезде білімдерімізді арттырып отырмыз. Облыста пандемия басталғалы 3,5 мыңға тарта науқас індет жұқтырды. Ал соңғы тәулікте 2 адам ауруханаға жатқызылып, ауру белгілері байқалмаған 31 адам амбулаториялық жағдайда ем қабылдауда. Айнұр Ақпаева, Қуаныш Шабов, Қазақстан ұлттық арнасы, Түркістан облысынан. Жер жаһанда пандемия күшейсе де, Жапония келесі жылы Токио олимпиадасын өткізе алатынын мәлімдеді. Ал Қытайда эпидемия қаупіне байланысты миллиондаған адам коронавирусқа тесттен өткізілді. АқШ-та госпитальдің 7 қабаты көп жұқтырғандарды емдейтін орынға айналса, Испанияда корольдің өзі карантинге жабылып отыр. Тақырыпта Арыстан Рысбек жалғастырады. Қытайда коронавирустың азғана өршуі ауқымды эпидемияға айналып кетпеуі үшін талай адам тесттен өткізілді. Оған Шанхайда 17 мыңнан астам, Цзянзинде 2 миллион 300 мыңдай тұрғын қатысқан. Ал ақшта пандемия тіпті күшейеді деген қауіп бар. Өйткені биліктің ескертуіне қарамастан миллиондаған америкалық бейсенбі күні алғыс айту мерекесін тойлау үшін жолға шықты. Елде коронавирус пациенттерінің көбейгені сонша Небраска штатының Омаха қаласының госпиталінде өзге науқастарды қабылдауға орын табу қиындап барады.
Небраскада COVID-19 инфекциясы адамнан адамға тез тарап жатыр. Сондықтан госпитальдің бір емес жеті қабатын коронавирус жұқтырғандарды емдейтін орынға айналдырдық. АКШ-та коронавирус 12 миллионнан астам адамнан табылып, 260 мыңға жуығы қайтыс болды. Ал Испанияда мұндай науқастардың саны 1 миллион 600 мыңға жетті. Сол пациенттердің бірімен байланыста болған үшін король Филипп VI 10 күндік карантинге жабылды. Ресейде өткен тәулікте COVID-19 инфекциясынан 491 адам қайтыс болып, 24 300-ден астамы жұқтырды. Мәскеу пандемияны тезірек тежеу үшін алдағы жылы 1 миллион доза Спутник V вакцинасын шығарып, оны бәсекелестерінен арзан бағаға сататынын мәлімдеп отыр. Ал Ұлыбританияда ұлттық карантин желтоқсанның 2-сінде аяқталғанымен, шектеу шаралар кейбір аудандарда келесі жылдың сәуіріне дейін сақталмақ. Осылайша біз аймақтық көп деңгейлі тәсілге оралайын деп отырмыз. Яғни COVID-ке қарсы қатаң шаралар вирус кең тараған аудандарда ғана қолданылады. Ал Малайзияда бес саусақты қолғап шығаратын 28 фабрика жабылатын болды. Өйткені оларда 2500-ге жуық адамнан COVID табылған. Айта кетсек, бас қолғап компаниясы әлем бойынша осы өнімді өндіретін ең ірі кәсіпорын. Оның Малайзиядағы 41 фабрикасында непалдық және жергілікті жұмысшылар тар жатақханаларда тұрып, бір-біріне вирус жұқтырды деген болжам бар. Арсен Ысбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы. АКШ президенті Дональд Трамп сайлауда жеңілгенін мойындамаса да, билікті тапсыруға келісті. Трамптың бұл туралы хатын ресми Вашингтон оның Байденнің жеңілгенін мойындауының белгісі деп қабылдады. Айта кетсе, Құрама Штаттарда президенттік сайлау қарашаның үшінде өтті. Оның қорытындысына күмән келтірген Трамп бірнеше рет сотқа шағымданды. Байден болса өз командасын құруды жалғастырып жатыр. 58 жастағы Энтони Блинкен мемлекеттік департаменті басқаратын болды. Ол кезінде НАТО-ның Ливиядағы операциялары мен батыстың Сирия істеріне араласуын қолдады және ол адам құқын қорғауды маңызды деп атап, Ирак пен Ауғанстандағы әскерді асығыс әкетуді құптамай отыр. Елге оралса, қыруар қаржы желге ұшқан ЛРТ жобасын жоспарлаудың орнына ауылдарға спорт залдары мен ойын алаңдарын салсақ отар едік. Ал жүзеге аспай қалған жерүсті метросының құны 2 миллиард доллар. Осылай деп мәселе көтерген мәжілістегі Ақжол фракциясының депутаттары қала маңындағы ірі елді мекендерді дамыту бойынша үкіметке сауал жолдады. Олар Ақмола облысындағы шаңғы трамплинін де мысалға келтірді. Шортанды қаласындағы нысанның құны 30 миллиард теңге, ол қазір қаңырап тұр. Өткен жылы 500 мыңнан аса азамат ел ішінде қоныс аударған, нәтижесінде жаңа ауылдар пайда болып жатыр. Ішкі миграцияның өсімен қатар көптеген әлеуметтік мәселелер туындады. Біздің ойымызша қала маңындағы ауылдардан келген жастарға қымбат, құны миллиардтан асатын салтанатты спорт сарайлары емес, қол жетімді тегін істейтін спорт залдар, мектептердің мүмкіндіктерін пайдалануға жол ашуымыз керек. Бей-берекет қоқыс полигондары жабылады. Үкімет басшысы экология министріне осындай тапсырма берді. Елде тұрмыстық қалдықтарды тастайтын 3,5 мыңдай орын болса, соның 620-сы ғана талапқа сай. Ведомство өңірлеріндегі әкімдіктермен бірлесіп, осы проблеманы реттеуі тиіс. 2025 жылға дейін Нұр-Сұлтан, Алматы, Шымкент, Атырау, Ақтөбе мен Тараз қалаларында 6 қоқыс өңдейтін зауыт пилоттық жоба ретінде іске қосылады. Қатты қалдықтарды өңдеудің үлесі 30%-ға жетеді деген жоспар бар. Жалпы Қазақстанда экологиялық ахуал мәз емес. 10 қаланың ауасы қатты ластанған. Осы түйткілдерді шешу үшін өңірлік жол карталары бекіді. Соның аясында кәсіпорындарға озық технологиялар енгізіп, 2024 жылға қарай атмосфераның ластану индексін төмендету жоспарланып отыр. Бұдан бөлек алдағы 5 жылда орман аумағын 500 мың гектарға ұлғайтып, 2 миллиардтан астам ағаш отырғызылуы тиіс. Бір реттік зейнетақы төлемін алатын кезде табыс салығын ұстап қалу кейінге қалдырылуы мүмкін. Тақырыпты экономика жаңалықтарында толығырақ білеміз. Ақерке, қайырлы кеш, сөз өзіңізде. Кешір Қармангүл, қаражаттың бір бөлігін алған азаматтар оның салығын зейнетке шыққан соң бөліп төлеуі мүмкін. Парламент заң жобасын мақұлдады. Құжаттағы басқа да өзгерту туралы қазір айтамын. Қазақстан орталық банктің цифрлық валютасын енгізу мүмкін. Ұлттық банктің мәліметінше қазір тараптар жобаны іске асыру тетігін зерттеп жатыр. Әлемдегі орталық банктер үшін төлемді цифрлық валюта арқылы жүргізу өзекті мәселе. Сондықтан Ұлттық банк өзге елдердің 28 орталық банкімен бірлесіп, цифрлық валютаға қатысты халықаралық зерттеуге қатысуда. Қазір біздің ел сандық валюта енгізу бойынша баяндама әзірлеп жатыр. Ол келер жылдың соңына қарай таныстырылуы мүмкін.
Бір жолға зейнетақы төлемін пайдалану кезінде жеке табыс салығын төлеу кейінге шегерілуі мүмкін. Яғни ақшасын шешіп алған азамат қаражаттың салығын бірден емес зейнетке шыққан соң бөліп төлей алады. Парламент салық кодексіне өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң жобасын мақұлдады. Құжатта бұдан бөлек жеке тұлғалардың мүлкіне салынатын салық пен жер салығы бір төлемге біріктірілетіні жазылған. Ал көпқабатты үй тұрғындары жер салығын төлемейді. Көлік салығын төлеу мерзімін келесі жылдың сәуіріне дейін ұзартылмақ. Өткен айда бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры 143,8 миллиард теңгеге Қазақстан тұрақтылық қорының облигацияларын сатып алды. Құнды қағаздардың жылдық табысы 12% шамасында. Жалпы қараша айының деректері бойынша зейнетақы қорындағы квазимемлекеттік ұйымдардың облигациялары 2 триллион теңгеге жуықтайды. Олардың қор портфеліндегі үлесі шамамен 15%. Осылайша зейнетақы активтерінің ағымдағы табысы биыл 4,144%-ға жетті. Айта кетейік, Қазақстанның тұрақтылық қоры 2017 жылы құрылған болатын. Елде лабораториялық сынақтан өтпеген тауарларға сертификат беріліп келген. Заңсыз сәйкестік сертификатын беретін компаниялар азаяр емес. Қаржы мониторингі комитеті осыған қатысты 15 қылмыс анықтады. Пара алып, құжатты асыртын сату фактілері әсіресе Нұр-Сұлтан, Алматы, Шымкент қаласында көп. Мамандардың айтуынша, заңсыз сертификатпен сатылған тауарлар арасында балаларға арналған заттар, азық-түлік өнімдері де кездесуі мүмкін. Келесі жылдың наурызында қайта өңделген мұнай өнімдерінің 19% саудаға шығарылады. Энергетика министрінің айтуынша, бұл сұраныс пен ұсыныстың бәсекелестік ортасын қалыптастырып, әділ баға орнатуға тиімді. Әсіресе бензин бағасы мен басқа да мұнай өнімдерінің нарықтағы құнын тұрақтандыруға мүмкіндік береді. Ал жанар жағармайдың алдағы бағасына қатысты қойған сұрағымызға министр бензин бағасын реттеу құзыретімізге кірмейді деп жауап берді. Бүгінгі экономика жаңалықтары осындай, Армангүл. Рахмет Ағарке, біз жалғастырамыз. Шығыс Қазақстанда Алтай ауданда тұрғысын гидроэлектростанциясының құрылысына атсалысқан 161 жұмысшы алдындағы жалақы бойынша берешек бүгінен бастап төлене бастады. Еңбек инспекциясы мен зейнетақы және әлеуметтік төлемдердің дұрыс аударылуын қадағалауда. Мәселенің мән-жайын тілшіміз толықтырып жеткізсін. Вот я на руки должна была вот эту сумму получить. Алтай ауданында тұрғызылып жатқан стратегиялық нысанның құрылыс жұмыстарына қатысқан жұмысшыларға 31 миллион теңге қарыз төлене бастады. Жергілікті атқарушы органдардың араласуынан кейін мәселенің шешімі табылды. Біздің компанияның учредителі, заказчиктер өз ақшасынан, то есть финансовый көмек берейін деп отыр. Тұрғысын гидроэлектростанциясының құрылысы 5 жыл бұрын басталған. Мемлекеттік еңбек инспекциясы басқармасының басшысы Бақытбек Қизатовтың айтуынша, қарыздың қордаланып қалуының объективті себептері бар. Бүгінгі күні пандемияға және шектеу шараларына байланысты жұмыстар тоқтатылды. Шектеулерге байланысты жабдықтар бойынша іске қосу жөндеу жұмыстарын жүргізу үшін мамандар келе алмады. Сондықтан жұмыстар тоқтап тұр. Ал қазір мәселе толық шешілді. Барлығы бақылауда болады. Жергілікті атқарушы орган өкілдері болашақта мұндай мәселенің қайталанбауын бақылауда ұстайтындарын жеткізді. Оңғар Алпысбайұлы, Берік Көшербай, Нұржан Қалекенов, ұлттық арна. Жезқазған қаласында қыстың суығында 9 отбасы баспанасыз қалуы мүмкін. Осыдан тура 2 жыл бұрын бюджеттік мекеме қызметкерлеріне жалдамалы пәтер берілген болатын. Енді босатыңдар деген ескерту қағаз келген. Бар қателік үйді үлестіруші компаниядан кеткен. Мәселенің мән-жайын өңірдегі тілшіміз Руслан Нұрланұлы біліп келген болатын. Бұл 2018 жылы мемлекеттік бағдарламамен берілген. Қала әкімі кілттерді салтанатты түрде табыстағанда тұрғындардың қуанышында шек болмады. Алайда тура бір жыл өткен соң осындағы 9 отбасыға пәтер шатастырылып берілген жөнінде хабарлама жеткен. Ал талай жыл үй кезегінде тұрған тұрғындар бұған түсінбейді ал. Пәтерді босату жөніндегі ескерту қағазы келгелі тұрғындардан маза кетті. Әу баста көпшілікпен бірге кезекте тұрып баспаналы болғандардың арасында Гүлдана Наурызбаева да бар. Бұл жерде қателік біздікі емес. Бұл әкімшілікте отырған қай адамдардың мысалы қателігі? Неге біз жауап беруіміз керек қарапайым халық? Ешкімге ақша берген жоқпыз, ешкімге пара берген жоқпыз. Өз кезегімізбен тұрып алынған үй. Енді келіп жай қарапайым халық зардап шегуде. Ескерту алғандардың бірі 5 баланың анасы Ұлтуған Әжібекова. Бұл отбасы баспанаға кірмес бұрын қыруар қаржыға пәтерін бастан аяқ жөндеген. Акиматтың юристі Асылхан деген жігіттің айту бойынша, қазір данный момент салынып атқан үй жоқ, берілетін үй де жоқ деп өз аузымен айтқан болатын. Соттың өзі онлайн болды, сол онлайнда айтылды. Енді ЖГХ-ның қазіргі руководителі
Қазір соттың решениясын күтеміз, күтініздер. Сол решенияға қарай көреміз деп, бізге уәде беріп кетті бүгін міне. Жұртшылықтың айтуынша, тұрғын үй комиссиясы пәтерді бөлгенде қателік жіберген. Мұны тексеріс барысында прокурорлар әшкерелеген. Ал құжаттан өрескел қателік жіберген жауапты маман тек ескертумен құтылған. Тұрғын үй комиссиясына қате кеткен. Олармен мен кездестім. Әрине, олардың жағдайын түсінеміз. Қазіргі кезде енді әр адамға баспанасыз енді өмір сүру мүмкін емес. Олардың бәрімен кездестім. Олардың ешқайсысы да үйсіз қалмайды. Соңғы шешімді сот шығару тиіс. Егер сот қарсы тараптың пайдасына шешім шығарса, тұрғындар көктемде үйді босатуы тиіс. Әзірге 9 отбасына жылу маусымы аяқталғанша осы пәтерлерінде тұруға рұқсат берілді. Руслан Нұрланұлы, Бекзат Сәбитұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысынан. Өзгеде ақпараттар, елімізде астықтың резервті қоры құрылады. Астық туралы заңға толықтырулар енгізу туралы заң жобасын мәжіліс мақұлдады. Төменгі палата спикері Нұрлан Нығматулиннің сөзінше, заң жобасы азық-түлік қауіпсіздігінің деңгейін арттыру үшін маңызды құжат. Пандемияға байланысты сауда-экономикалық байланыстар азайды. Бұл жағдай азық-түлік проблемасына да әсер етеді. Ал астық мәселесі ол бірінші кезектегі әлеуметтік сұрақ, дейді мәжіліс төрағасы. Қорда кем дегенде 500 мың тонна астық сақталады. Оның есебі халықаралық ұйым ФАО-ның ұсынысына негізделіп есептелген, бұл елдің азық-түлік қауіпсіздік қамтамасыз етуге арналған екі айлық астықтың қоры. Қор ішкі нарықты қамтуға және бағаны тұрақтандыруға жеткілікті, дейді министрлік өкілі. Резерв төтенше жағдай енгізілген кезде халықты азық-түлікке қажетті астықпен қамтамасыз етуге жетеді. Айта кетерлігі, биыл 21 миллион тоннадай астық жиналса, 7,5 миллион тоннадай бидай мен ұн экспортқа шығарылады. Сонымен қатар жаңа заңда азық-түлік келісімшарт корпорациясы ұлттық компаниясының мәртебесі мен рөлі нақтыланған. Коронавирусқа қарсы вакцина шықса, экономиканы қайта қалпына келтіруге мүмкіндік бар. Жағдай тұрақталса, әуе авто көлік қозғалыстары жанданады. Биржалық тауар саналатын мұнай мен газ саудасы артады. Оның үстіне мұнайдың құны елдегі ахуалға байланысты өзгеріп отыратыны белгілі, дейді энергетика министрі Нұрлан Ноғаев. Биыл елімізде 90 миллион тоннадай қара алтын өндірілуі тиіс еді, бірақ пандемияға байланысты бұл жоспар 5 миллион тоннаға кеміді. Министрдің сөзінше, қазір электронды саудаға басымдық беріліп отыр. Биыл мұнай мен газды есепке алуға қатысты ақпараттық база құрылды. Пилоттық жоба аясында өнімді шығару, өңдеу мен тасымалдауға қатысты мәліметтер осы жүйеде автоматтандырылады. Сондай-ақ биыл мұнай газ секторы нарығын ілгерілетуге бағытталған екі бастама іске асат, оның бірі жергілікті қамтуды дамытудың тікелей инвестициялар қоры. Орталық құрылады, оның ішінде министрліктің өкілі кіреді, Шеврон компаниясының өкілі, басқа да атамекеннен, басқа да мекемелерден өкілдер кіріп, осы орталықтың жұмысын бағалайды. Яғни жер қойнауын пайдаланушы компанияларға қазақстандықтар қандай тауарлар қоя алады, осы мәселелер пысықталып, міне санаулы күннен кейін біз бұны тағы да жариялаймыз. Жасыл экономикаға бет бұрыс ретінде жыл соңына дейін жаңартылған энергия көзін өндіретін 4 нысан іске қосылады. Осылайша қуат көзінің бұл түрін 2030 жылға дейін 10%, 2050 жылға дейін 50%-ға жеткізу көзделген. Алдағы 4 жылдың ішінде 13 су электр станциясы, 34 жел электр станциясы мен 12 күн электр станциясы салынады. Нәтижесінде олардан алынатын қуат көзі 3000 мегаватқа жетеді деген жоспар бар. Алдағы мәжіліс және мәслихаттар сайлауына 10800-ден астам сайлау учаскелерінің орны белгіленді. Ал дауыс берушілердің саны 11 миллион 800 мыңға жоқ. Саясаттанушы Бауыржан Серпаевтың сөзінше, сайлауға дайындық талапқа сай жүріп жатыр. Ендігі міндет сайлау учаскелерін халықаралық стандарттар бойынша жабдықтау. Жалпы демократиялық елдерде солай болуы да тиіс. Қазақстан да сол бағытта қазіргі кезде бүкіл ақпарат құралдарының барлығында ашық түрде жариялап халыққа ұсынып отыр. Кез келген Қазақстан Республикасының азаматы Орталық сайлау комиссиясының сайтына кіріп, қай жерде қандай сайлау учаскесі бар, ол жерде қандай төрағалары кім, мүшелері кім, соның барлығы да оқып таныса алады. Жүргізуші куәлігін алушыларға талап күшейтіліп, жол қозғалысы ережелерінің кейбір тармақтарын оңтайландыру қажет. Бұл жемқорлық пен көлік апаттарының алдын алуға ықпал етеді. Мәжілістің жалпы отырысында депутат Дархан Мыңбай ішкі істер министріне осындай депутаттық сауал жолдады. Айтуынша, жол қозғалысы ережелерін бұзушыларды бірыңғай базаға біріктіріп, оларға сақтандыру полистерін беруді бақылауда ұстау қажет. Жүргізуші куәлігін аларда әсіресе автобус жүргізушілерінің еңбек өтілі, жасы және денсаулығы ескерілу керек. Үміткерлерге арналған тест сұрақтары да ескірген, дейді депутат. Тесттер қазіргі заманғы автомобильдердің
бүгінгі техникалық сипаттамалары мен техникалық мүмкіндіктерін меңгеруді қамтуға тиіс. Жүргізуші куәлігінен айырылған адамдар қайта емтихан тапсырған кезде оларға жалпы негіздемес айырықша қатаң талап қою қажет. Депутат алаңдағанда елімізде жалған нөмірмен жүретін көлік жүргізушілері көбейіп барады. Атырауда бірнеше мәрте жол ережесін бұзған 24 жасар тұрғын ұсталды. Ол жалған нөмірмен 104 мәрте ереже бұзып 2 миллион теңгеден артық айыппұлды төлемеген. Полицейлер Toyota Camry маркалы темір тұлбарды тізгіндеген бұзақын ұстаған бойда ереже бұзғаны үшін 9 хаттама толтырып, тағы 180 мың теңге айыппұл салды. Көлік айып тұрағына қойылды. Шаңырақ 5-10-20 бағдарламасы бойынша Қазақстанның тұрғын үй құрылыс жинақ банкінен займ рәсімде BI Group компаниясынан пәтер алған тұрғындар ипотеканың алғашқы жылында несе бойынша пайыз төлеуден босатылады. Мұндай мүмкіндік банк пен құрылыс компаниясы арасындағы келісімшарттың нәтижесінде мүмкін болып отыр. BI Group компаниясы шаңырақ бағдарламасының қатысушыларына екі жеңілдікті қатар ұсынып отыр. Салымшы таңдауды өз жасайды. Мүмкіндіктердің бірі үй бағасына 7% жеңілдік жасау. Кейінгісі құрылыс компаниясы 12 ай бойы несие пайыздарын төлеуден босатып, тек жинағына ғана салым жасайды. Бір кісіге берілетін несиенің жоғарғы шегі 18 миллион болатын болса, сәйкесінше оның ай сайынғы төлемі 139.800 теңге төлеу керек болатын болса, алғашқы 12 айда 64.800 теңге ғана төлейді. Шаңырақ бағдарламасы бойынша 100-ден аса компания баспана көтеріп жатыр. Бірақ тұрғын үй құрылыс жинақ банкіне ұтымды ұсыныспен шыққан BI Group компаниясы ғана. Ондағы мақсат бағдарлама қатысушының уақытша пәтер жалдап тұруына жәрдем беру. Себебі шаңырақ жобасының талаптары бойынша салымшының атында баспана болмауы керек. Покрывать вот этот период 12 месяцев. Тұрғын үй кешені салынып біткенше, яғни бір жыл мерзім ішінде тұтынушының несие пайыздарын компания өзі жауып отырады. Бүгінде 5-10-20 бағдарламасымен 1000-нан астам адамға несие берілді. Тағы 4000-ге жуық салымшының өтініші мақұлданған. 5000-дай өтінім қаралып жатыр. Нысаналы Ағыл, Еркінжан Керімжан, Ұлттық арна. Қалың елім, қазағым Атырауда осындай атаумен Абай Құнанбайұлының 175 жылдығына арналған республикалық айтысы өтті. Ауқымды шара облыс әкімдігінің қолдауымен ұйымдастырылды. Екі күнге жалғасқан жыр додасына 24 ақын қатысты. Олардың өнеріне қарымды қаламгерлер, сөз шеберлері мен сахна майталмандары қазылық етті. Ұлттық сайыстың бас жүлдесін елордалық ақын Рауан Қайдаров иеленді. Оған 1 миллион 500 мың теңге ақшалай сыйақы берілді. Құрламыз бет түзетін, айтыс өнер сөзлағылын көп түзетін. Облыс әкіміне мыңдыр алғыс, жақсымыз, жақсымыз, жақсылықты жеткізетін. Әйтпесе басшыларда бар ғой қазір, ел қарысындалаға төк түзетін. Абайдың 175 жылдығына волейболдан жарыстан өткізетін. Додаға қатысқан ақындардың әрқайсысы үлкен өнер көрсетті деп ойлаймын. Өйткені Қазақтың осы сахнаға шығып өнер көрсетудің өзі үлкен өнер санайды. Сондықтан барлық ақындарды, жүлдегерлерді, жеңімпаздарды осы марапаттармен құттықтаймын. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Ауырмаңыздар, аман болыңыздар. Армысыздар, аптаның сәтті күні сәрсенбі 25-ші қарашаға арналған ауа райы болжамымен таныс болыңыздар. Қазгидрометтің хабарлауынша солтүстік Қазақстан аймағында аспан ала бұлтты болады, қар жаумайды. Петропавл мен Павлодарда сынапаны күндіз 9 градус суықты көрсетсе, түнде 15 градусқа дейін төмендейді. Ал Көкшетау мен Қостанай жақта ауа температурасы күндіз 5-7 градусқа суыса, қасқарая -12-ні көрсетеді. Синоптиктердің болжамы бойынша сәрсенбі күні сынап бағанының ең төменгі көрсеткіші орталық Қазақстанда тіркеледі. Нақты айтсақ, Қарағанды қаласында ауа температурасы күндіз -13-ті көрсетсе, кешбата 21 градус аяз түседі. Жезқазғанда күндіз 4, түнде 12 градус нөлден төмен болады. Күн ашық. Шығыс Қазақстан жақта көшпелі бұлт болжануда. Өскемен мен Семейде күндіз 5-7, түнде 11 градусқа дейін суыса, еліміздің батысында жауынды циклонның әсерінен аспан ақша бұлтқа толып қар жауады деп күтілуде. Орал, Атырау, Ақтауда 3 градусқа дейін жылуды көрсетеді, түнде 5-ке дейін төмендейді. Маңғыстау өңірінде аздап жауын жауық
ықтимал, ал Ақтөбеде күндіз минус 1, түнде 5 градусқа дейін суытады. Еліміздің оңтүстігінде антициклонның әсерінен аспан ашық болады. Күннің көзі сәулесін шашады деген болжам бар, кей жерлерде ғана көшпелі бұлт пайда болуы мүмкін. Талдықорғанда күн ашық, күндіз плюс 3 градус, түнде минус 10, Тараз бен Түркістанда 4 градусқа дейін жылы, түнде 13-ке суытады, Қызылордада 0, күн бұлтты, түнде минус 9. Республикамыздың ірі қалаларында да сәрсенбі күні күн ашық болады. Шымкентте күндіз 4 градус көрсетсе, түнде минус 2, Алматыда 0, түнде 8 градусқа дейін түседі. Ал Елордамыз Нұрсұлтанда сынаппағаны күндіз минус 12-ге тең, түнде 17 градус аяз түседі. Сондықтан жылы киінуге кеңес береміз. Сіздермен бірге болған Луна Бекбосын, Ұлттық арна қосулы болсын.